Баршаға сәлем, дәл қазір хедлайнер бағдарламасынан көретіндеріңіз. Марат Омаровтың екінші некесінен туған қызы тұрмысқа шықты. Қобланды Болат енді кімді кейіптемек? Садрадинның жаңа әні желіде топ жарды. Танымал композитор Марат Омаровтың екінші некесінен туған қызы Зульфия Омарова тұрмысқа шықты. Бикеште таланты әкесі сияқты өнерден алыс емес. Тіпті отандық телесериалдарда да төбе көрсеткен. Бір қуантарлық жағдай жалпы Марат Омаров мырзаның үш некесінен туған балалары өзара бір-бірімен тату деуге болады. Бұған күні кеше желіде сіңілісінің тойындағы керемет сәттерін бөліскен Зарина Омарованың бейне түсірілімдері мен суреттері дәлел. Өмірлерің ертегідей болсын. Тағы бір сіңілімді тұрмысқа бердім. Енді ең кішкентай сіңілім қалды деп жазба қалдырды Зарина. Алайда әкелері бұл тойға қатыса алмаған композитор дәл қазіргі таңда үшінші жарымен ақштың Калифорния штатында тұрып жатыр. Қызының қуанышында бой көрсетпеген композитор жас жұбайларды бейне жазба арқылы құттықтапты. Қызым Зульфия, күйеу балам Рауан, жасап жатқан тойларың құтты болсын. Шаңырақтарың биік, босағаларың берік болсын. Мен ойлаймын, өмірде жастар үшін ең маңызды дұрыс шешім қабылдау. Отбасы ең маңызды нәрсе. Әр күні бір-біріне ғашық болып, жолдарың әрдайым ашық болсын деп Марат Омаров алыс Америкадан бейне құттықтау жолдаған. Отандық киноиндустрия завод атты тағы бір комедиялық веб-сериалмен толықпақ. Сюжет бойынша оқиға Павлодар қаласында орын алады. Авторлардың идеясы бойынша ол жас бай отбасының ерке баласы болады. Жігіттің ерсі қылығынан кейін оны заводқа қара жұмысқа жібереді. Бас кейіпкер ойламаған жерден түрлі қиындықтармен бетпе-бет келеді. Нәтижесінде ол ақшаға сатып алмайтын адалдық пен шынайы қарым-қатынасты бағалауды үйренеді. Басты рөлді Қобланды Болат сомдамақ. Бұдан өзге жобада Аружан Жасылбекова, Хакім Мукарам, Ильяс Көбжасаров, Айдар Кәрімбаев, Берік Түменбаев сынды актерлер ойнайды. 17 лет, я буду тебе говорить, ты слова любви. 18 лет, под окна тебе принесу белые лилии. Гулять по мостовой тебя соберу, наш первый поцелуй сердце сохраню. 18 лет, 18 лет, ты меня люби, ты меня люби. Жас әнші Садрадинның қуанышында шек жоқ. Өнер иесі күні кеше Инстаграм парақшасында тамаша жаңалықпен бөлісті. Бірінші алла, содан кейін сіздердің қолдауларыңыздың арқасында «Ант әнім» 2 аптаның ішінде YouTube каналында 3 миллионға жуық қаралым жинады. Бұл деген өте керемет көрсеткіш. 2 апта бойы трендте тұрдық. Егер де сіздер қолдамасаңыздар, бұл болмас еді. Сіздерге рахмет деп ағынан жарылды хитмейкер. Ал біз өз кезегінде қуанышы қойнына сыймаған жас әншіге әрдайым шығармашылық табыс тілейміз. Жүрегіммен ант бердім, шүкір Алла бақ берді. Болашақтың дәптерін жазып келіп бас әріптермен. Аққуымды атпадым, алдаусымды сатпадым. Жіберемін қалай, өткен күннің батпағын. Құмар ойынның зардабын түсініп шырмауынан әрең шыққан Бағлан Әбдірайымовтың көпке үлгі болсын деген ниетпен кітап жазғаны мәлім. Ақ пен қараны салыстырған өнер иесі енді фильм түсіруге ниеттеніп отыр. Себебі туындысы жарыққа шыққалы оқырман тарапынан кино түсіру жайлы ұсыныстар мен пікірлер көп түскен көрінеді. Біздің алдымыздағылар карт ойнаса, күні кеше казино, қала берді бәс тігу кеңселері белең алып еді. Енді онлайн казино, ставка секунд санап дамып жатыр. Яғни адамның санасы оянбаса, құрыққа түсуі оп-оңай. Бұның шешімі біздің тараптан қандай? Кино болып тұр, дейді Әбдірайымов. Сөйткен әнші жаңа туындының сценарийін деп пісіріп жатқан көрінеді. Әрі қарай миллиондаған қаражат керек, табам деп ойлаймын деген Бағлан, болған естіген оқыға және айтар ой болса жазыңыз, ұнаса киноға қосармыз деп желідегі оқырмандарын желпіндіріп қойды.
енді шетелдік жаңалықтарға кезек берейік. Жұлдызды жұптың жас айырмашылығына байланысты ара қатынастарына сыза түскен сияқты. Біз Ким Кардашьян мен оның жас серісі Дэвидсон туралы айтып отырмыз. Дэвидсонның жасы 28-де болса, Кардашьянның жасы 41-ден. Ғашықтардың байланысының үзілуіне тағы бір себеп – екеуінің үнемі екі қалада тұруы. Серінің сабырсыз мінезі де арадағы сезімге дақ түсіргендей. Шетелдің баспасөз беттері бұл махаббат байланысы Кимді қатты шаршатқанын жазуда. Нәтижесінде ғашықтардың ара қатынасына те қойылып отырса керек. Пит өте импульсивті. Оған мен кез келген уақытта, кез келген қалаға, шетелге шығуға дайын болуым керек екен. Алайда менің 4 балам бар, ондай бірден жылдам шешім қабылдай алмаймын. Себебі балаларыма көбірек көңіл бөлуім керек, дейді бьюти-блогер. Привет, пап. Привет, Вер. Сегодня у меня день рождения. И он особенный, потому что ты сказал мне. Ты как-то сказал мне, что когда ты вернешься, мы можем быть одного возраста. Сегодня мне столько же, сколько было тебе, когда ты уехал. Так что сейчас самое время тебе вернуться. Тағы да бір голливудтық жұлдыз өнеріне тәнтілестерін таң қалдырды. Анджелина Джоли мен Шон Пеннің ізінен соң «Интерстеллар» фильмінің жұлдызы Джессика Честейн де Киевке табан тіреді. Оскар жүлдесінің иегері қарапайым адамдар сияқты қара көсілдірік пен қарабайыр киініп арқаға сөмкесін асқан күйде ел алдына келді. Актриса тезірек тұрғындармен жүздесуге асықты. Өміріне қауіпті болса да тәуекелге бас тігіп, Ирпендегі балалар емханасына жол тартты. Сонымен қатар актриса Украинаның президенті Владимир Зеленскиймен де кездесті. 53 жастағы Рене Зельвегер жасаруға арналған кез келген іс-әрекеттерге байкот жариялауда. Актриса қартаюды табиғи процесс деп санайды, және оған қарсы тұратындарды да қолдамайды. Осы ретте тіпті Дневник Бриджит Джонс жұлдызы өзінің жасына байланысты басын қатырмайтын сыңайлы. Рене өзін көрікті деп санайды. Актрисаның ойынша жасартатын жақпамайлар немесе косметологиялық емшаралар әйелді әдемі етіп көрсетпейді екен. Жасаруға қатысты құралдарды жарнама арқылы бізге сатқысы келеді. Өзіңіз ойлап қараңызшы, менің жасым 53-те. Сонда менің бойымда ешқандай құндылықтар жоқ деп ойлайсыз ба? Бұл өмірде біраз дүние беттің сұлулығынан да маңыздырақ. Өзіңізді сыйлай біліңіз және жасыңызды да қабылдай біліңіз, дейді Зельвегер. А, кто тут у нас? Я думал, это мы тут особенные. Ребята, знакомьтесь, это Калач. Палач. Да неважно. Что за чертова миссия нас ждет? Здесь все лучшие из лучших. Кто нас вообще может учить? Капитан Пит Мэверик Митчелл. Том Круз түскен Топ Ган Мэверик фильмі Америкада рекорд орнатуда. Фильмді таспалаушылар билет сатылымынан 662 миллион ақш долларын тапқан сыңайлы. Шетелде де аталмыш жоба тамаша нәтиже көрсеткен. Сонымен қатар Том бұл жоба арқылы көптеген Голливуд жұлдыздарының түсіне де кірмейтін гонорарға ие болған. Соңғы 10 жылда батыстағы мен деген мықты актерлердің өзі 20 миллион доллар еңбекақы алып отырса, ал Круз бұл фильмнен 100 миллион доллар табыс тапқан. Вы откуда, босс? Из Мичигана. Мичиган? В автобизнесе? О нет, я в печатном. Нед Флеминг. Илон Маск. Илон Маск. Тесла, который, да? Да. О. Знаете Лейерда? Ну, он парень моей дочери. О-о. Рад знакомству. Да. Что? Илон Маск Twitter әлеуметтік желісін алаяқтық жасады деп айыптады және оны жалпыға дәлелдеуді көздеп отыр. Ол ақиқат үшін соңына дейін күресуге ниетті. Мәселе мынадан шыққан. Әуелде Илон Маск әлеуметтік желіні сатып алғысы келіп, келіссөз жүргізген. Алайда кейіннен аталмыш желіні қолданушылардың басым бөлігі фейк аккаунттардан тұратындығына көз жеткізген. Сондықтан көктемде осы іске байланысты келісім шартқа отырудан бас тартқан. Енді осыған байланысты әлемдегі ең бай кәсіпкер сотқа тартылып, оған 1 миллиард доллар көлемінде айыппұл төлеу міндеттелді. Алғашқы тыңдау 17 қазанда өтеді, бірақ Маск осы уақыт аралығында қол қусырып отырмай, платформа басшысымен жеке сөйлесуге ниетті. Маск бұған дейін желі басшысынан Twitter-дегі жалған және спам қолданушылардың 5%-дан аз екенін дәлелдеуін талап еткен. Еще одна партия. Спасибо. Да ладно, быть не может. Что не так? Вы же Илон Маск.
Он самый. Ну, что вы здесь делаете? Мою посуду? Сначала я был на раздаче индейки, но меня перевели, я слишком щедро раздавал подлив. Невероятно. Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы iQulaq.tv парақшасына жазылуды да ұмытпаңыз. Гүлшахра Шыңғысқызы, хедлайнер үшін.